Сегодня я был на работе у своей мамы. Моя мама работает в сети ресторана «Сорти». Я был у моей мамы на работе, я был в роли официанта. И работать официантом — это не так-то просто. Когда я работал официантом, я чуть не уронил поднос и сначала неправильно ставил фарфор, приборы, ножи, вилки. Это было для меня очень сложно. Сегодня я еще пробовал сделать лимонад, классический лимонад. Классический лимонад сделать очень легко. Ну, самый главный ингредиент лимонада – это мята. И классический лимонад может сделать любой человек. Сегодня я был на работе у своего отца. Мой отец является руководителем отдела строительства. Я научился много. Например, какие этапы есть у строительства дома, сколько всего домов и также какова их цена. Также я прочитал руководство сотрудника. Также сегодня, побывав на строительстве, я понял, как же трудно быть строителям и как трудно добываются деньги. Сегодня проходили практику у своей мамы. Она работает руководителем летнего лагеря «Алтынка». Вожатый должен утром встретить детей с хорошим настроением, рассказывать им интересные истории, стихотворения и песни, чтобы дети захотели остаться в этом летнем лагере. Бүгін мен Байтерек Бөбек жайына келдім. Бұл жерде менің анам қазақ тілі пәнінен сабақ береді. Бұл жер мектеп жасына дейінгі балаларды оқытатын болғандықтан, оларды басы қызықтыра білу керек. Сондықтан ең басы бұл жерде ойындар өткізіледі. Мен бүгін түсінгенім, әр баламен тіл табыса білу керек. Олар кішкентай болғандықтан оларды дұрыс қызықтыра білу керек. Сол үшін әртүрлі ойындар ойнатып, ойыншықтарды келіп, әртүрлі бейнероликтер көрсету керек. Сөйтіп, баланы қызықтыра аламыз. Басты мақсатымыз бұл балан сөзді қорын байтып, өзінің ана тілінде сөйлеу қабілетін арттыру. Бүгінгі күн мен үшін өте қызықты өтті. Себебі мен балалармен қалай дұрыс тіл табыса білу керек екенін үйрендім. Я прошел практику один день на предприятии у родителей, у своей бабушки. Она работает в прокате костюмов в торговом доме. Я испытал себя в роли продавца-консультанта. Я считаю, что эта профессия довольно сложная, так как нужно уметь разговаривать с людьми, правильно расположить их к себе. Я понял, что каждому клиенту нужен индивидуальный подход. Я понял, что эта профессия довольно сложна. Научился шить, гладить, развешивать по порядку костюмы и подбирать один единый костюм. Этот день прошел довольно увлекательно и интересно. Я узнал для себя много нового. Бүгін мен ата-ана жұмысымен танысу бағдарламасы бойынша қалалық емханаға келдім. Бұл жерде менің анам хирургия бөлімінде медбике болып жұмыс атқарады. Бүгінгі күнде мен қолды қалай жуу керек екен, инструменттерді келесі күнге қалай дайындау керек екенімен таныстым. Және тырнақ алу операциясында қатыстым және анама көмектестім. Жалпы бүгінгі менің күнім өте қызықты болды және мен анамның жұмысымен тереңдете таныстым. Бүгінгі күнде мен әлеуметтік кафеде бір күн атаның жұмысында жобаны өттім. Бұл жоба өте қызықты және пайдалы болды. Мен мүмкіндігі шектеулі адамдармен бірге жұмыс жасадым. Олар маған көп нәрсені үйретті. Мысалы, стакандарды қалай дұрыс сүрту және үстелдерге қалай дұрыс сервировка жасауды үйретті. Және де олар маған мылқау тілінің бірнеше сөздерін үйретті. Бұл маған өте пайдалы болды. Себебі мен мүмкіндігі шектеулі адамдармен
сөйлесіп, олармен тіл табысал. Жалпы бүгінгі күн өте қызықты өтті және де болашақта көп сондай жоба болатынын үміттемін.